Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Rabbi şirahli sadri ve yessirli emri. Ve ahlel vakdatan min lisani yafkahu kavli. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Thumma ma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve bereket. Kurmette bağırlar. Allah Ta'ala bugün dersimizi berekeli hayırlı etsin. Paydalı bilim alat meclisten bol nasip etsin. Barşamız paydalı bilim alımızı nasip etsin. Alğan bilimimizge amal etuvimizde Allah Ta'ala barşamızga nasip etsin deyip inşallah Allah'dan jalbarınıp sorayımız. Bizler Cem Hüseyin'e Fiddin ve Dünya degen kitap boyunca ders ötkile jatırmız. Dünya jene ahiretke vesiyet degen kitap. Bugünkü tahırımız rizik jayında boladı eken. Rizik. İmanda neşe parz var? İmanda 7 parz var. Allah'a iman keltiru. O'nun periştelerine, paygambarlarına, kitaplarına. 5-ci jaqsılıq, jamandıq Allah'dan ekenine. Sonun için rizik de var. Taqdir deb aytıladı nəsəni. Taqdirde rizik var. Mənə olsa rizik jayındakın bugün dersimiz. Peygamber aleyhisselam hadisinden bastaldı ders. Mən kəna həmmukul ahirəti cəalallahu ginəhu fi qalbihi. Kimnin vayım kaygısı ahiret jaylı bolsa dedi. Ahiret jaylı. Ahiret degen ol mängi ömür. Mängi ömür. Jatsa tursa degendegi maqsat ne o jerde? Yani kündelikte 5 mezgil namazını uaqtımen okup jürgen adam. Allah'ın haram etken nesilden tıyılıp jürgen adam. Ahiretin vayımında jürgen adam deyip sol kisilerde aytıladı. Allah subhanahu wa ta'ala onday adamdardı yani. Vayım kaygısı ahiret jaylı bolsa dedi. Allah Ta'ala onday adamların jüreğin bay qıp qoyat dedi. Mina negizin bay bay emes deb o şerdegi bölinedi. Ulama aytqan adamnın jüreğine qarap bay bay emes deb aytamız degen. Al jürekte bayitudun jolun rasalsan üretip ketip jatır. Ne deydi? Ahiret vayımında köbirep jürgen adam vayımda adam ne istiydi? Dayındaladı go. Oturup alıp vayımda bermeydi go. Yetin Allah'ın alda tıratın künüm var, balaşağımın cevap beretin künüm var, cümüsümünün halal boluğuna cevap ber. Bəyərin uayımdağın adam ne istiydi endi? Yine amal istiydi. Dürsemez nesiyenin bəyərin tastaydı, dürsemez yolun bəyərin cevap tastaydı. Dükemen alsatın saudagere olsa, dükendegi araqmen alıp tastaydı, temekimen alıp tastaydı. Ahiretinde dayanalatın adam solay, saudager. Ta her qaysısı özün kasi boyunca ahiretke olsa dayanaladı. Yani her bir nesiyeni adalmen aramda ajat tastaydı, tek qana halal nesiye kalıp kerek. Aram nesilin bərin közünü kurtu gerek. Ve atatıqı dünya ve hiya rağim etin. Söyledip, ona dünyanı onun soğunun jüretin, elesiyetin kıp oyat dedi. Karanızlar. Kimnin vayımı ahiret bolsa, Allah Ta'ala onu jüretin bayı kıp oyadı, dünya onun soğunun kele veret dedi. Ve men kene hamukhu dünya, cealallahu faqruhu bayna aynayhi. وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا قُدِّرَ لَهُ. Al kimnin vayım kaygısı dünya bolsa Allah Subhanahu wa Taala onu mana iki aynayı deyip atqan iki gözünün ortasına kedilikti berip qoyat dedi. İki gözümen tek qana kedilikti körip jatqan bol Allah saqtasın. Jetpeydi. Jetkize almay jürgen uaqtı jetkize almay jürgen dünyası ta başqasın başqa. Oğan kedilik qaydan geldi dese қайдан келіпті кедейлік? Уайым қайғысы дүние болғандықтан. Уайым қайғысы көзін ашқаннан бастап кешке дейін дүниені ойлайды. Дүниесін ойлаған күйі ұйықтайды. Таңертең келесі күн қайтадан оянады. Тағы да дүниесі есіне түседі. Осылай кете берсе Алла сақтасын, оны екі көзінің маңдайының ортасына дейді. Сол кедейлікпен көретін қып қояды деп айтады Алла сақтасын. Ол көзімен тек қана кедейлік көріп жүреді. Алла сақтасын. Сүйтет және жалғасып жатыр сөзі Расулалламның оған бірақ дүние қанша оның арқасынан қуылса да сол жазып қойған мөлшері ғана оған келіп тұрады дейді. Жазып қойған мөлшері ғана келіп тұрады. Уайна ризқа ла ятлубул абду кама ятлубуху. Расында ризықты пенде талап етеді әрине. Талап етеді себебін жасайды ғой дейді. Хадисте مَنْ يَنْقَطَعَ إِلَى اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ كَفَّى اللّٰهُ تَعَالَى كُلِّ مُؤْنَى وَرِزْقُهُ مِنْ حَيْسُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَنْقَطَعَ إِلَى الدُّنْيَا وَكَّلَهُ اللّٰهُ إِلَيْهَا.
Kimde kim Allah Subhanahu ve Taala'ga ömrün, vaqtın bütkül bolmasın Allah'a arnayıp jasaytın bolsa ne degen ol? Kede mınday mesele var da. Birisi sorak koyadı. Özüm atına cevap berin, sorak koyadı. Jeke parakşama nemese telefon şoğu salıp arqılı da başqa. Кин сурагын шариат боюнча жооп берсек, жооп берсем, кин актала баштайт. Э, дурус кой, устаз дейт, бирок элдин бери солай иштеп атыр го дейт. Мен сен элдин баринен сен өзүң мойнуң алма дейм. Сен өзүңө жооп бер. Эртең Алланын алдына барган кезде бул жооп берип кутуламайсың бул сурагың менен. Эн элдин бери сүйтүп истегенде мен да истедим го деп кутуламайсың да. Э? Элге шаруа болма, сен өзүң жооп бер дейм. Biz ömürümüzde şarvamızın bärin şariatqa turlawımız kerek. Şariat ömürge turlağa bolmaydı, endi zaman sonday, ömür sonday, endi Allah bärin körüp tur, Allah keşiretin şar endi. Bizim kınamız joq şar dep joq olay emes. Şariatı ömürge turlawğa bolmaydı. Ömürimizde ne istew kerek? Şariatqa turlaw kerek. Mena Qur'an, Sünnet Rasulullah sallam aytıp ketti, osı men mıqtı ustanınglar, men sizlerdi havuzın alında tosamın dedi, adaspaysınlar dedi. Qur'an, Sünnetpen jürgen adam gana adaspayt dedi. Bu kıyamet kesin kaldı bu hadis. Subhanallah. Rasulullah ne aytsa Allah'ın sözünü aytti. Peygamber ne aytkan bolsa Allah'ın vahyini aytti bizge. Endi istew kerek? Şarvaşılığımızdı, otbasımızdı, kim nemen alısıp atır? Osı nersenin barşasın şariatqa ne istew kerek? İkemdew kerek, şariatqa turlay beru kerek. Allah bärin körüp tur, niyetinde körüp tur. Allah Taala özü jeterli. Hadiste Rasulullah aytıp atır, kim Allah Subhanahu wa Taala'ga sol şariatına байланса, со жолго устанса дейди. Алла субхана ва тааля оган жетерил дейди. Жетерил деген не дегени? Кафаллаху тааля. Алла жетерил дегени Алла Таала сиз мен биздин ойлагандан да артык кылып жасап берет саган. Сен ойламаган жерден проблемаң чечилип кете береди. Ойламаган жерден Алла Таала оң саң ризгин жеткизе береди. Асыңды оңунан түшүрүп бере береди. Eğer tastağın kese oğundan söy veredi. Oğundan söy veredi. Ne için deseniz? Ötkeni siz sol şarvaşlığınızda Allah Teala'nın şariatına turlağandıktan. Söyledi Allah Teala onun rizığını dedi. Ve razzaqahu min haysu la yahtasib. Oylamağın yerden, müldüm oyuna kırıp şıpağın sätlerden oğan Allah Teala rizığını cibire veredi dedi. Najaktan kelip jatırdı. Najaktan da kelip jatırdı. Subhanallah. Al kimde kim? Ve men inqata'a ila dunya. А ким дүнөгө байланатын болса, Алла мен нени байланышты токтотту. Дүнөгө байланса, оган Алла Таала ваккалаллаху илайха. Алла Таала дүнөнү оган вакил кылып коёт дейт. Дүнө башкарат энди адамды. Дүнө энди эмне айтат сол болот. Дүнөнүн заңдылыктары менен адамды Алла сактасын, бул жакшы нерсе эмес. Лау таваккалтум алаллаха хакка таваккал. La razaqakum kama yarzuqut tayir. Şınayı, şınımen Allah Subhanahu wa Taala'ga tavekkül kıla olgandarınızda eger haqiqatında tipte kuş sekildi Allah'a tavekkül kılsanızlar deydi. Allah Subhanahu wa Taala kuşta rızıktandırgandai senlerge mindetti rızığı kelip turat deydi. Kuştun rızığı bir akkündik eken. Taŋerten uyasından uşat eken keşke deyin atır rızığın tavıp alıp kelip tumısığı menen balapandarına beredi eken boldu. Оларда бір күн, бір жетілік, бір айлық, бір жылдық деген азық жинайтын холодильниктері жоқ екен. Ондай ас жинайтын қоймалары жоқ екен. Келесі күн тағы да солай. Таңертең Аллаға тәуекел еттім деп шығып кетеді екен жануар. Сонымен көшенің бойында жаңағыдай үлкен көліктерден бидай түсіп қалған болады. Бірдеңесі түсіп қалған болады. Яғни Алла Тағала ризығын жеткізеді оны. Сол ризығын алады екен де қайтадан ұясына қайтып, балаларын, яғни күнделікті Kustardın tavakkeli olsaydı bu adamın. Kim dedi ki Allah Teala tavakkeli yapmış hatta diye yazsın. Bunu kim yapacaktır? Rasulullah mı yapacaktır? Sendir şın şınayı kus şekilde Allah Teala tavakkeli kılgandarında kuska Allah Teala rızık bergende sendirin de rızıkların kelip turat ne de dedi. Tağdu hamasan ve tarahu batanan. Kustun jağı dan dermegi dani jitin jemin qalay tapqanındai Сендердің рисктарың солай келіп тұратыны ниеті дейді. Бұл жерде не түсіндік? Демек, момын мұсылман адам тәуекел деген нәрсе бар. Ол орысша риск, рисковать етесің.
bir kıyınçılıkta körüp turasın, bırak Allah'a tevekkül deyip sol jumısını bastap kerek. Tevekkül deyip sonu akhirinde törte beri kerek. Netice Allah'dan, rizik Allah'dan kıyınçılıklar bolat. Sabır etken mesele söyledi, sabır etesin, sabır tübü saraltın deyip kazak. Sonra rizik meselesini ketip bıraktığımızda, buna mamanların aytuğunşa, mamanların. Kazır künde, no, jalpı, jastar, arine, jaksı oyan kele jatır. Көпшілік кәсіп айналысайық дейді, кәсіптің оқуларына қатысып, небір тренингтер қазір бір кейбір бауырларымыз жақсы дамытып жатыр. Иә, мысалға осы кәсіпкерлерге қалай кәсіпке жету жолдарын үйрететін сондай оқу орындары өте жақсы дамып келе жатыр Қазақстанда. Бірақ сол жастарым жаңа кәсіпке айналғылар келеді, сол мамандардың айтуынша кез келген кәсіп дейді 5 yıl sabır etsen, o kasıp sağan cemisin beret, dedi. Kezgegin kasıp. 5 yıl boyu mümkün, minus kastiyo mümkünsin sen, dedi. 5 yıl boyu, o nabırı ketu mümkün. 5 yılga şıdağın adam, arğıray sol, yani, bastalat, dedi, onun nes. 5 yıl boyu salgan akşasın, o arzımaydın uaqta jine bola deken. Köpşilgü sol, 1 yıl, 2 yıla sınıp kala deken. Men bolmay deken, men osu da boylağam. Dedi de, 2 yıl ol, ol, 2 yılda adam tecrübe edin dedi. Yani kezgen oların mamandarın aytuğunşa, jaŋa kasip mamandarın, kezgen kasipte 2 yıl, 3 yılda mindet türde praktika bolat sende dedi. Mindet türde. Ama oğan şıdağan adam, ar qaray soğan sabır etip 5 yıl şıdap berse, kezgen kasip dedi. Onun nesin köret dedi, kızığın, rahatın köret dedi. Rum Suresinin 10. ayetinde Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum. Allah Taala ya sizlerde yarattı khalaqakum. Bizi kim yarattı? Allah yarattı. Allah bizi yarattı summa razaqakum. Allah yaratkandan keyin Allah Subhanahu wa Taala rizqini de berdi deydi. Mana tisimiz bar go. Tis bar. Öngüşimizde tesik qilib yarattı Allah Taala. Mana öngüş bitib emas. Öngüş degen mana yer. Demek, buna öngeşte Allah Tağla osında ötetin qıp ötkizdi ma, jaratdı ma, bul yerden ötetin rizik bar. Ol rizikti da jaratdı Allah Subhanahu Taala. Yani biz jaratdı go. Yani biz jaratqan ki Allah tasap qoymaydı. Allah Tağla öz kengişligimen, öz marhamatmen Subhanallah bizge rizikin berip jatır. Ve alallahi fetevekkalu in kuntum mu'minin. Şınay mumun bolsaŋızlar dedi Allah Tağla, Maide Suresinin 23. ayetinde Allah Subhanahu wa Taala tevekkül kılındar dedi. Demek rizikte tevekkül kıl degen nese bar eken. Ne degen ol? Yani üyde jatıp alıp Allah bered eken go deyip jata ber demey atkan jok. Jok tevekkül edip jumısqa çıkasın. Barıp jolgasın, kujattarın tapsırasın. Bärin dürüst adal isteysin, işkine para vermeysin, işkine para almaysın. Kan halal jolmen özün mamandığın boyunca bismillah deyip tevekkül edip çıka ber kerek. Allah Subhanahu wa Taala qalğan Allah özü ýumdastyryp beredi. Onu jaňa jasap beren adamdary jetkizedi. O endişe kel dep artynan qagyp onu qoldaýan adamdary Allah Taala jetkizip goýady. Sen onu tanymaýsyn. Allah Taala jüregine salat, Allah adamdary saňa jügürtip goýady Allah Taala. Eger sen taqwalykdan baralsan. Eger ha degenden niýetin jaksy bolmay, zwanokpen çyksaň üýden. Birege zwandap goýdyň, ol jakesini zwandatyp atyr aşakda. Birler bir arkaly ýa-da anyň şekler net jere salanlar endi. Onda ol adam Allah'a emes, adamga tawekkül edip çykan adam eken. Үйден шыққанда ниеті жақсы емес. Бір күн алдын әрекет қылады ол. Мен ертең барып жолым керек еді. Танисың ба, пәленше не танем. Бір ауыз айтып қоясың ба, не істеу керек, жол жорығы қалай, қанша беру керек оған. Соны мен айтып қой, мен кірейін. Сен айтып қой, неше деп, мен конвертін беремін. Соны ниеті жақсы емес деп адам ше. Бәлкім Алла Тағалаға тәуекел олай болмайды. Бұл адам адамға тәуекел қылған адамның әңгімесі екен, иә? Мен Алла Тағала соны айтып жатыр. Майда сүресінде шын момын болсаңдар Allah Teala'ya tevekkül jasandır. Taqvalıqpen baru kerek. İnşallah qalğan Allah Teala'ya tapsıramız. Pende öz şama şedetin jerge için baru kerek. Taqvalıqpen Xudaydan qorqıp. Şamam kelmeyin jerge barğanda barıp Allah'a tapsıramız endi. Ey Allah, men qolumdan keletin bärin istedim, Subhanallah. Sen mınağan tüsündirip qoyş özün. Dev arqılı onday dualar bar aytıladın. Şınayı sonu.
Мына Омар ибн Хаттаб радиаханху сол бир газы бир соғыста, яны сол отан қорғау соғыстарының бірінде 40 па 50-ге жоққа, қазір нақтысын емде жоқ, кітапта келген 40-50 ма сондай бір қарилар шахит болып кетеді соғыста. Е Омар ибн Хаттаб соны қатты уайымдайды. Яны әр осындай соғыста, отанды қорғау соғысында қарияларымыз кете берсе, онда қалай болады деді. Деп уайымдап келесі күні Абу Бакр Сыдық халифа болып тұрған кезде Абу Бакр кеп түсіндіреді. Абу Бакр деді. Құранды жазып жинау керек бізге деді. Кеше көрдім, осынша қари, 70 қари ма, 60 қари ма деп. Иә, сондай бір цифрлар бар ол жерде. Кеше естідіңіздер, бір неде осынша қари кетті. Енді себебін жасайық та, енді бір кітап қып жинап қояйық. О қарияларымыз кете берсе ертең бір-бірімізге қалай? Әрине Алла Тағала Құранды сақтаймын деп айтқан қияметке дейін. Бірақ себебін жасамаймыз ба? Деп ар айттым, бер айттым, Абу Бакр Сыдық радиаханы көнбеді дейді. Көндіре алмадым дейді. Жоқ, Расулла істемеген нәрсені мен айтпа. Пайғамбар істемеген нәрсені біз кім істейді? Бидағат нәрсені айтпа бізге деп Абу Бакр Сыдық қабылдамайды. Кен Омар ибн Хаттаб айтады сол, әр намаздан кейін дұға қылып Алла Тағалаға тапсырдым. Е Алла, сен Абу Бакрға түсіндіріп қойшы осыны. Сен маған түсіндірдің ғой осыны. Сен мен жүрегіме салдың ғой осыны нәрсені. Дәл осы нәрсені Абу Бакрға өзің түсіндірші деп дұға қылып жүрмін дейді. Келесі күн таң намазда Абу Бакр Сыдық шақыртады оны. Тез келсін Омарды. Барса дейді, Абу Бакр Сыдық дейді, Алла Тағала түсіндіріп қойды дейді. Е Омар, сен кеше не айттың? Мен кеше дұрыс түсінбей қалдым ба? Қайтадан басын айтшы сен деп. Сонымен Абу Бакр Сыдық тыңдап, е мынаң дұрыс айтып жатыр екенсің деп, сөйтіп қарияларды жинап, Убай ибн Кааб радиаханхуды соны басшысы қып сайлап, әр аятқа екі адамнан дәлел алып, куәгер алып келу қағидасын түзіп, сөйтіп толық Құранды не істеп шығады бұлар? Жинап, кітап қып, байна мәжәлләтәйн дейді, дәффәт мәжәлләтәйн деп айтқан, екі ненің ортасында Құранды мұсхаф қып шығарды. Мұсхаф деген кітап нұсқасы. Мұсхаф мақлұқ ол. Ал бірақ ішіндегі жазылған Құран аяттары ол мақлұқ емес. Ол Алланың кәләмі, да? Міне осындай нәрсе екен, демек Алла субханала тағала тәуекел қылып, кейде сондай бірден өте алмай қалған кездер болған кезде адам не істеу керек? Омар ибн Хаттаб секілді Аллаға жалбарынып дұға айту керек. Е Алла, мен қолымнан келетін бәрін істедім, субханалла. Сен мені көріп тұрсың, сен естіп тұрсың, біліп тұрсың мен не істегім келіп тұрғанын. Мен тақуалықпен осы нәрсені дамытқым келеді. Бірақ адамдар оған ұқпай жатыр. Сен соларға түсіндіріп қойшы деп дұға қыласың. Алла субханала тағала жүрек иесі Алла, мүлік Алланікі, бүткіл жаратылыс Алланың мақлұқтары. Алла тағала оны түсіндіріп қояды иншалла. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Hud suresinің 6-шы аятында Алла айтады: жер бетіндегі әрбір жәндіктер бар ғой, бүткіл денесінде жаны бар жәндік, қыбырлаған, жыбырлаған, бүткілінің Алла субхана ва тааля ризқын Алла тағала беруші дейді. Бүткілін. Және олардың қанша қай жерге барып орныққанын, қай жерде тұрақтанатынын бәрін Алла тағала білуші, және олардың ризқтарының бәрі күллі фи китабин мубин. Оның бәрі жазылып тұр дейді. Қандай мемлекет құрт құмырсыларға бюджеттен ақша бөліп, оларға жемін тегін таратып жатыр? Еш жерде жоқ. Қандай мемлекетте мұхиттарға, теңіздегі балықтарға не таратып жатыр? Жемін, жейтін. Көмектесек оларға да, қиналып жатқан шығар қыстан деп, ешкім ойлап жатқан жоқ. Бәлкім ол балықтарды біз жеп жатырмыз. Оларға көмектесу былай тұрсын, оларды наоборот біз қой, балыққа бар, балық ұстайық деп, қанша адамдар сонымен отбасын асырап жатыр, субханалла. Балықпен де. Соның бәрі ризығын Алла тағала Худ сүресінде айтып жатыр, бүткіл ризықты Алла тағала береді дейді. Бүткіл жануарлардың, бүткіл жәндіктің Алла тағала нені жаратты, оның ризығын Алла субхана тағала береді. Тоха сүресінің 127 ма, 137 ма көрінбей жатыр. Осы аятта «Ва'мур ахляка бис-салати вастабир алейха» Алла тағала айтады, Расулалла сүресінің айтқаны, бәрімізге айтқаны. Отбасыңды намазға құлшылыққа бұйыр. Ла насалука ризқан. Біз ешкімнен ризық сұрамаймыз деді. Нахну нарзукук. Бәлкім біз сендерді ризықтандырамыз дейді. Бұл бірде біздегі мақсат Алланың өзі ғана бұл жерде. Тәфсірде ғұламалар айтқанын. Алла тағала мутакаббир болса да, такаббар иесі Алла ғана. Бірақ аятта Алла тағала кішіпейіл сөйлеп біз деп сөйлеген. Біз сендерді жараттық, біз сендерді ризықтандырдық.
Ойлап қаласың, бізде мақсат кім? Алла және періштелерді ойласаң, жоқ, малайкалар да біз сияқты мақлұқ. Періштелер де Алла Тағаланың рахматына олар да мұқтаж. Біз сияқты. Бұл Алла Субхана ва Тағаланың өзі нерде? Біздегі мақсат кім ол? Алланың өзі. Қараңыз. Мен деп айтуға Алла Тағала тол хақысы бар мына жерде. Мен жараттым. Мен ристанды батырым. Мен өлтіремін, мен тірілтемін деген тол Алла Тағаланың хақысы бар. Өйткені мутакаббир сол. Шын жаратқан сол. Бәрін істеп жатқан сол. Бір Алла Субхана ва Тағала аятта біз деп сөйлеп жатыр, ә? Біз сендерге ризық сұрамаймыз, біз сендерге ризық береміз дейді. Уал ақибату лил муттақин. Бірақ ахирет ол тақвалар үшін дейді. Қараңыздар. Одан кейінгі аятта. Ва ма хулақтул жинна вал инса илля лиъабудун. Жындар мен адамдарды құлшылық жасаулар үшін жараттым. Ма уриду минхум мин ризқин ва ма уриду айутъимун. Және Алла Тағала айтып жатыр, ризықты олардан мен қалап атқан жоқпын, сұрамаймын еш нәрсе. Олардың ризықпен тамақтандырып мені ондай жасағанын қаламаймын. Инна Аллаха хуа разақу хуа зул қуатул матин. Садақаллаху лазим. Расында Алла Тағала, шынында Алла Тағала ол ризық беруші, ол күш иесі, құдірет иесі дейді аятта. Мен Алла Субхана ва Тағалаға біздің неміз керек емес екен. Шейх айтады енді бұл аят мағынасы ла насалука ризқан ли нафсука ва ла ли ахлика. Алла Тағала айтады сенің отбасың үшін де сен енді біз еш нәрсе сұрамаймыз. Бәл нахну нарзукука ва нарзуку ахлук. Сені де сенің отбасыңды да ризықтандыратын біз дейді Алла Тағала. Аятта айтты оны дейді. Ва фарраға биллахи ва фарраға биллекли амрил ахира. Бәлкім бұл жерде Алла Субхана ва Тағала осыны айту арқылы ахиреттің уайым қайғысын, ахиреттің ісін жүктенгенін айтты. Фаман кана фи амал аллахи кана аллаху фи амалихи. Енді кімде кім Алла жолында өмірін соған сарптап, Алла жолында өмірін соған туралап осылай болса, Алла Субхана ва Тағаланың жолында болып есептелінеді. Ләмә әмранака бис-салати фалайса лака ли анана ننقد ننتفع بصلاتك معبرا عن هذا المعنى بقولك لا نسألك رزقا بلكم отбасыңды да намазға бұр деген бұйыр дегенде де аятын тәпсірін айтып жатыр шейх намаз оқу арқылы да пенденің Алла субхана ва тааля омен Аллаға ешқандай пайда келмейді дейді Алла Тағалаға біздің құлшылығымыздан ешқандай не келмейді екен бауырлар біздің ешқандай Аллаға пайдамыз келмейді ешқандай ешқайсымыз Аллаға біз көмектесіп жатқан жоқпыз. Құдай сақтасын. Елдің бәрі қазір Аллаға қарсы келсе де Алла Тағала ешкім зиян жеткізе алмайды. Кім бүткіл адамды бір мезетке жиналып алып бір кісідей күнәсізсе де Алла субхана ва тааля мүлкінде еш нәрсе өзгермейді. Бүткіл адамзат бір адамдай тақвалықпен құлшылық қылса да Алла Тағаланың байлығында бір нәрсе бір тамшы көбейіп қалмайды деген ғұламалар. Қараңыздар. Бәлкім адамзат өздерін өзі зұлымдық қылған болады, немесе өздеріне өздері жақсылық қылған болады деген. Құлшылық тақуалық қысың өзіңе жақсы. Күнәсесің өзіңе зиян. Алла Тағаланың хаққысында адам баласы Алла Тағалаға ешқандай пайда зиянымен жоқ екен. Соны айтып отырмын аятының тәпсірінде. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ إِسْرَا سُورَسِنِڭ 26 ғой деймін аятта Алла айтады Алла Тағала айтады мынау кедейліктен жоқшылықтан қорқып балаларыңды өлтірмеңдер деді балаларыңды кедейліктен қорқып не істемеңдер өлтірмеңдер деді расында сендерді де балаларыңды да нах нарзуқум ва якум сендерді де балаларыңды ризықтандыратын біз деді өйткені сендердің сол балаларды өлтірулеріңде де кана хитан кабира өте үлкен қылмыс деді мынау ислам дініне келгенге дейін сондай әлемде қараңғылық зұлматты адамдар өмір сүрді. Олар жаңағыдай кедейліктен шайтан қорқытқан кезде балаларын өлтіреді екен. Өзіміз жеткізе алмай жатқан кезде әсіресе көбінесе қыз балалар құрбандыққа кеткен. Қыз балалар тірідей көметін болған. Айтатын сылтаулар сол бірақ. Енді өзіміз әрең жүрген кезде бұндан асырау қалай болады? Кейде осы нәрсені естіп қаламыз. Кейде жамаат арасында
Balaşağın esiyosu ekev dedi. Köbeymesindir mi? Yani zaman kıyım bop tırgı, kaz krizis bop atırgı, yani balaşağın kalay bağım dedi. Subhanallah, sen balaşağın sen bağı batkın joksın. Sen balaşağın da Allah bağı batır. Belki üyge bir mısık asırasağınızda da var o, mısık deyip etek şey. Yani sizin otbasınıza kırdı sırttan bir nese. Mısık bağı bir, ittin balası, küşük bağı, tavuk bağı, bilmeyim. Sonunda rizik ele verdi sağın. Yani her bir yüzü kergen nesiyenin oylamanız. Mena tavuktu kalay bağım deyip. Jol, tavuktu da Allah bağı batır, sen de Allah bağı batır. Jılkı satıp asın, jılkındı da Allah jetkizedi sağın. Jem şövün son jetkizedi. O bizim esebimiz ol. Hani ben bağıp jatırmın, oğan kaşa jem şövün berip jatırmın, üşe jaksılıkta bilmeyip de bursup oğazın. E, hayvan o, arayın jaksılığın bilmeyip sen. Onda tərbiyeli örek. Kazak sütü aytıqan, bir kozu tuğsa, bir jusun artı oset degen soğu. Şariyatın alın olsun sen ben. Yani her bir, demek ömürge kelgen her bir ballarımız Allah ömürmen bersin. Mına ata jerlerimiz yani Allah rahmatın alsın o ketkenlerin. Azı on kursak kötürgen o kısılır. Azı. Men öz apam, akemin anası. Allah rahmetin alsın. O kısı on kursak kötürgen. En birinci sol akemiz boğadın eken, akemden ülken. O kısı şetinek bitken kışkende gezinde. Odan gen 9 bala ketken. En ülken men akem gaz. 9 bala. Bär ul balalar, kız bala joq. Qarasın sol kez sol kezeñdegi sol apalarımız eñ azı 10 eken. Köp arqap ketedi eken. 12, 15 osılay. Al kazir kündegi sıyaqtı mınanday ağın tögün dastırqan ayta almaymız o kezde. Jañada qol dermendir bolatın bala kezimiz de qol dermenmen qalay bidaydı netip balalarga sonday patırnan deydi, basqanan deydi, sonday men aytır amaldıp Мен Алла Таалага тәвәккелдер оларның ризык Алладан екенине қандай тәвәккел сола дәлдеп кетті. Қазіргі күнде субхан Аллаға шүкір дастарқандарымыз молшылық және қорқамыз. Балашаған көбейте берсек қалай болады? Оның ризығы не болады? Ез ризық уайымды ма? Ризықты Алла айтып отыр ғой мына. Не, балаларыңды өлтірмеңдер дейді. Жарайды, қазіргі күнде ислам діні келді, бірақ адамды қалай өлтіру мүмкін? Аборт деген бәле болды қазір шықты мен. Оның сылтауы көп екен. Кәдімгі некедегі елі зайыптыларда балаларын абортқа тастап жатқандар бар екен. Кәдімгі сұрап отыр. Шығып сұрайды. Осылай жасасақ бола ма? Неге жасайсың оны? Неге жасайсың? Десең түрлі сылтау айтады. Біреу денсаулығын айтады, біреу та әлі оған дайын емес едік, артынша көтеріп қалды дейді ана. Әлі кішкентай әлі болған еді, артынша не болып қалды дейді? Артынша болып қалды дейді. Байқамай қалдым дейді. Е, субханалла, ол сен байқағандықтан, байқамағандықтан келіп жатқан жоқ балаларың сен. Мың жерден байқасаң да сен, Алла бермеймін десе бермейді сен, тартып аламайсың. Е, Алланың беріп жатқан ризығы ғой ол, субханалла. А әр келіп жатқан өмірге келген балалардың ол ризығымен келеді. Оны есінен шығармау керек. Әр бала өз ризығымен келеді. Уайымдама, сенің бюджетіңе ақша қосылмаса азаймайды. Жалақы сол ақша болып тұруы мүмкін, мысалы 150 мың теңге жалақыңыз ба? Мысалға деймін. Бірақ балалар көбейіп жатыр да барған сайын. Әр екі жылда, бір жарым жылда балалар көбейе берсін, иншалла шаңырақтарымызда. Бірақ тауып жатқан 150 мың теңге жалақың болса, ғұлама айтқан Алла тағаланың баракаты кіре береді оған деген. Ана балаларыңда ризығы кіріп жатыр соған деген. Да? Ол 150 мың теңгенің берекелі ақша болады деген. Бәріне жететін иншалла. Соны айтып жүріңіздер, аборт деген харам, Алла сақтасын. Дәрігер болсаңыздар, ондайға бармаңыздар. Ертең қиямет алаң алдында сол баланы өлтірген үшін адамдар жауап береді. Оның ішінде дәрігер де бар. Ана кескен хирург бар ғой жаңа, кім? Кесті оны. Баланы алып тастап жатыр ғой. Ақшасын төледі деп келісіп өздері жаңағыдай дымын шығармай, үнін шығармай жіберіп жатыр. Жауап береді. Көп адамдар жауап береді. Таза адам өлтіру бұл. Құранда аят бар. Алла тағала айтады, кім бір адамды нақақтан аға өлтіретін болса, бүткіл адамзатты өлтіріп деген күнә алады дейді. Ойлаңызшы. Адам алейхиссалам бастап осы қияметке дейін неше миллиард, мүмкін біздің санымыз ондай жетпей қалады. Не деген миллиардтаған адамдар келді бұл өмірге қазірге дейін. Мынаға дейін әлі неше миллиардтаған адамдарға өмірге келеді әлі. Бүткіл адамзатты өлтірді деген күнә жазылады дейді. Бір адамды нақақтан нақақ өлтіргені үшін. Аборттағы балдар соған келіп тұр міне. Ол баланың ешқандай кінәсі жоқ. Өмірінің есігін ашпай тұрып қайтадан құрбандыққа шалып жібереді. Жауап береді. Жаңа жігіт пен күйеуді, әйелді қосылып, ана дәрігерді кім оған үгіттеді, кім дұрыс болды деп ниеттесіп болды, кім бәрі разы болғанның бәрі соған кіре береді деген. Бәрі соучастник болады сол баланың өліміне. Аяттың жалғасы, кім бір адамның өмірге келуіне себепкер болса деген, бүткіл адамзатты тірілтті деген сауап алады деген сол. Бұл Құрандағы аят.
Сол үчүн баурлар ризкка байланышта адамда осындай шыгын жасамау керек экен Алла сактасын. Аллаху аллази халака самавати вал ард ва анзала мина самаи маан фа ахража бихи мина самарати ризкан лакум ва сахара лакум аль-фулка литажри филь-бахри би амрихи ва сахара лакум аль-анхар садақаллаху лазим. Ибрахим сүрөсүнүн 77-ci аятында Алла Таала айтады: Алла Таала аспан менен жерди жаратты. Аспандан сууду түшөтүн кылып койду, жаңбырды, жаун аркылуу. Сол жаун аркылуу жерден өсүмдүктөрдү чыгарып койду. Жана Алла Таала сол теңизде жүрөтүн кемелерди жасап берди. Алланын амири менен жүрөт ал кемелер дейт. Не бир ауыр танкерлер акылга салып карасаң сууга батып кетүү керек бол. Самолет ушамау керек. Өзүнүн моторунун өзү неше тонна бол. 360-400 адамды алып алып көтөрүп ушуу деген акылга келмейт нерсе. Бир Алла Таала аятта соң айтып жатыр да, көлүктөндүрүп койду дейт. Теңизде де, абада да Алланын амири менен болуп жатыр дейт. Жана Алла Таала өзендерди сендерге багындырып койду дейт. Мына осы аспандан жауын болуп жауат экен, сиз жерге сол аркылуу ризгибиз келе беретин кылып койгон экен Алла Субханала Таала. Ризг. Эмнелерди айтып жатыр? Жана теңиздерди иче алмайбыз го биз. Дұрыс па? Теңизде иче алмайбыз. Бирок жауын кайдан келет десе, теңизден келет дейт. Бирок өзендерди шетин кылып койгон дейт. Несинде тапсырында айтып жатыр шейх. Өзендер тушу шетин кылып койгон. Өзендердин баары кайда куюлуп жатыр? Теңизге. Теңизден буу болуп абага көтөрүлүп аспандан кайтадан жаңбыр болуп жаабат өзүбүзгө, кайтадан таза суу болуп келет ал. Жер тоят, жер тойса эл тоят. Жерден не бир өсүмдүк чыгат, не бир жемиш жидек чыгат, мал тоят, мал тоят, адам тоят. Караңыз, Алла Субхана Тааля сол ризктандырып койгон жолун айтып жатыр мына жерде. Э? Сол теңиз аркылуу булуттар пайда болот дейди. Энди ризк маселесинде шейх айтады: "Ал-арзак татафават байнал кабд валбасат". Энди ризк адамдарда ар түрлүү деңгээлде болот дейди. Э, бирөө бай болот, бирөө кедей болот, бирөө орташа болот, не бай эмес, не кедей эмес. Солай го? Бул да Алла Субханава Тааланын неси экен баурлар? Бул Алланын жазган экен. Рахат сүрөсүнүн 26-чы аятында Аузу биллахи минаш шайтанир ражим: "Аллаху ябсуту ризка лиман яша ва якдир". Алла Таала кааласа бир пенделеринин ризктарын орташага коёду. "Ва фариху бил хаяти дунья ва мал хаяти дунья фил ахират илля матаа". Жана аларда осы дүйнөдө да ахиретте да аларга осы дүйнөсүн берип, сол аркылуу кубанычка кенелтеди дейди. Демек орташа ризк жасап койгон ким экен? Алла дейди. Бирөө байып койгонда ким? Ким жасады аны? Алла Субхана ва Тааля. А о мен адам хасат кылып жасамоо керек экен да, байларды көрүп адам көрө алмашылык хасат жасасаң харам болот. Алла Таала бирөөдү жакшы көргөндөн бай кылган жок дейди, бирөөдү жаман көргөндөн кедей кылып койгон жок. Экөө да Алланын жараткан жаратылышы. Экөөнү да Алла жакшы көрөт. Байды да жакшы көрөт, кедейди да жакшы көрөт. Алла Субхана Таала ар кимге ар түрлүү сынак берген. Бирок асасам айтты, байларга эскертти, зекет садакаларын берип жүрүңдөр. Кедейлердин хаккысы сендердин малдарыңа кошулуп кеткен деп айтты Расул Аллах. Мисалы, бир ауылда бир байдын көп малы болсо, сол ауылдагы кедейлердин да малын Алла Таала сонун малына кошуп жиберген деп атыр. Сону бөлүп берип турдуңдар дейди Расул Аллах айтат хадисте. Олардын хаккысын унутпаңдар. Олардын хаккысы сендердин малдарыңа кошулуп кеткен дейди Расул Аллах. Э? Адамдардын сол тафаут ар түрлүү болуу, демек Алла Тааланын жазганы сол экен. Дұрыс, бул деген сөз аракет кылма, бәрі байымайсың деген сөз эмес. Аракет кылуу керек, эңбек этүү керек. Эңбегиңе карай Алла берет саган. Бирок сол тагдырда жазылып койгон ризик бар. Тагдырда канчалыкты байлыкты ийгеребиз биз, ар кайсыбыз. Ол өзгермейт тагдыр. Тагдырдагы ризик өзгермейт баурлар. Ол жазылып койду. Өмүрүбүздө канча тонна суу ичебиз, канча тонна эт жейбиз, канча аба жутабыз, канча алма жейбиз, канча бәрі жазылып тур, субханалла. Бирок жана аракет кылуу аркылуу Алла Таала сол ризгиңе берекет берип коёт деген. Сума өзгермейди, сол жазылып тур, бирок аракетиңе карай эмне болот?
Берекелді болады. Молшылық болады, әрине. Бірақ сол тағдыр, сол тағдыр. Өзгермейді. Енді тағдырыма бәрі жазылып қойған болса, мен не істеймін? Істемей қойын деу де дұрыс емес. Енді сол жазылып қойған ризығыңды берекеттендіруге адам ұмтылу керек. Бақыт жолына ұмтылу керек. Сол арқылы өткен дәрістерімізді өттік қой. Ақша арқылы не сауапқа да кенеліп болады екен, ақшаның арқасында адам күнәға да кіріп кететін қатер бар екен. Өткен дәрісте өттік. Сол ақша деген тұрмын. Дұрыс пайдалансаң сауапқа сені көп сауап жинап береді. Дұрыс пайдаланмасаң көп күнәнді саған жинап береді ол. Ақша. Енді ақшаны әрекет қылу арқылы адам қол жеткізеді. Бірақ ол тағдырдағы ақшаның сумасы өзгермейді. Дәл сол ақша тұрады сізде. Енді несі қосылады әрекетіңе қарай? Берекелді. Берекелді. Әңгіме берекеде бауырлар. Әңгіме сумада емес, цифрында емес. Оны адамдар миллионда, миллиардта табуы мүмкін, Алла берекетін алып қойса барға, олар қалай келді, қалай кеткен өздері де білмейді. Екінші біреулер бар, олар сияқты көп ақша таппайды, бірақ берекелді. Бәріне жетеді. Қандай қайырымдылық жасап жатыр, қандай адамдарға көмектесіп жатыр, ауылына көмектесіп жатыр, субханалла, ағайын туысына көмектесіп жатыр. Анау бай сияқты ондай дүниесі жоқ оның. Бәріне жетіп жатыр, субханалла. Анау бай бар, өзінің басын артылмай жатыр. Бір жігіт айтады, бір байымен сөйлесіп қалдым дейді. Ол жігіт бір жерде бір найып имам ол жігіт негізі. Қай жер екенін айтпай-ақ қояйын. Ол жігіттің айтады, мешіттен алатын жалақым 25 мың теңге дейді. Осыдан 1-2 жыл алдыңғы болған әңгіме ол. Ана байдың әңгімесін тыңдап отырып, анаған жаным ашып кетіп ойлап отырмын дейді ішінен. Да, осы 1-2 күнде зарплатам алып қолым керек. Мына кісіге бір 15 мың теңге берсем ба деп ойлап отырмын дейді ол. 10 мың теңге мәтір етпейді өзім амалдауға. Субханалла. Ана байдың мұңын тыңдап, ұзаған көмектесіп келіп кеткім келді дейді. Алатын жалақым 25 мың теңге дейді. Соны 15 мың теңгесін былай беріп мына кісіге. Жағдайы қиын екен ғой деп ойлап қалдым дейді, субханалла. Айтпесе сол өңірдегі кімсің пәленше бай болып жүрген адам дейді. Былай мұңын тыңдап қарасаң, проблема сені Алла сақтасын дейді. Өте қиын жағдай дейді. Сол әңгіме ол неде емес екен, цифрда, санда емес. Әңгіме Алланың баракатында. Алла берекетін берсін, не берсе де хайырмен берсін деп көп дұғалымыз керек болар. Бер деп сұрай бермеу керек. Бер, хайырмен бер. Е Алла не берсең де хайырмен бер деп осы дұғаны көп айтуымыз керек. Алла Тағала хайырмен берсін, иншалла бәрі жақсы болады. Енді кейін ризықты енді ол Алла Тағала қалаған пендесіне беретіндігін Алла өзі шешкен екен. Біреудің ризығы мол, біреудікі орташа, біреудікі төмен. Неге сондай деп айтуға болмайды екен? Ол істеген кім? Алла субханаһу ва тағала. Алла тағала бұны істеп қойды дейді. Зуйина лиллазина кафару хаятад дунья ва ясхаруна миналь лазина аману валлазина таққау фауқахум яумаль қияма. Валлаху йарзуқу ман яша биғайри хисаб. Садақаллаһул азим. Бақара сүресінің 212-ші аятында. Алла субханаһу ва тағала осы Аллаға қарсы шығатын қауымдарды мына дүниемен зейнеттеп қойды дейді. Дүниені қызық қылып қойды оларға. Ой арманы, мақсаты жатса тұрса, уайым қайғысын бәрі дүние қып қойдым дейді Алла тағала. Өйткені олар Аллаға қарсы шыққан кәпірлер қауымы. Кәпірлерді Алла тағала дүниені зейнеттеп қойдым дейді. Иә? Ал иман келтіргендерді Алла тағала айтады, ертең қиямет күнінде бірақ иман келтірген тақваларды олардың үстем қып қойдым оларды дейді. Қараңыздар. Қияметте иншалла Алла нәсіп етсін, Алла рахматына жетуіміз баршамызды. Бұл мәңгі өмір ғой қиямет деген. Мына өмір қысқа өмір. Кеше бар адам бүгін жоқ. Бүгін жоқ адам ертең өмірге келіп жатыр. Ауыспалы өмір, Алладан басқасын бәрі өзгереді. Алла ақыретімізді берсін бәріміздің. Бұл өмірден былай-былай өтеміз. Бұл өмірде ешкім ашты болып қалмайды бауырлар. Өйткені әрқайсымыз ризығымызды Алла тағала жазып қойған. Ризығымызды. Аштан өлу жазылған болса, аштан өлеміз бәріміз онда. Қандай әрекет қылма өлесің сен. Ал жазылмаған болса, сен қанша оны уайымдасаң да қайғырсаң да сол жазылған ғана болады. Одан артығы да болмайды, одан кемі де болмайды. Енді не істеу керек? Демек, онсыз да жазылып қойған нәрсені және іздей берудің қажеті жоқ қой. Бәрі саған келетін нәрсе ол. Бәрі келетін ризықты алдын ала басқа кітапта келеді. Алла тағала айтады екен пендесіне. Ей пенде, мен саған ертеңгі намаздың парызын сұрап жатқан жоқпын ғой бүгін дейді. Сол сияқты сен де ертең ризығын бүгін сұрамасайшы дейді Алла тағала. Сіз мен айтқан? Яғни бүгінгі құптан намазының парызын ертеңгі құптан бүгін сұрап тұрған жоқ қала бізден. Бүгін де оқып тастай сал екен қосып деп. Жоқ. Сол сияқты ертеңгі келетін ризығыңды сен неге бүгін сұрап асың дейді Алла айтады. Сен бүгін алдың ғой.
Бүгінгі ризығыңды алдың. Енді ертеңгі бір ай алдың келетін ризығыңды бүгін сұрама. Өйткені сенің бір ай алдың келетін намазыңды мен бүгін сұрап жатқан жоқпын дейді Аллаға. Осылай келеді кітапта. Валлаһу йарзуқу мән йәшә биғайри хисаб. Алла Тағала қалаған пендесін ризықтандырып қояды дейді. Қалаған пендесіне. Ол мұсылман болуы мүмкін, мұсылман емес болуы мүмкін. Оны Алла өзі шешеді. Және ойыр шешкен кезде Алла Тағала өзі біледі ол. Фаалу лима юридтің аяты бар. Алла Тағала біліп қойдыр қалаған істейді дейді. Алла ешкімнен ешкімді сұрамайды, ешкімді ақылдаспайды. Солай істесем бола ма деп Алла ешкімге есеп бермейді. Фаалу лима юрид бұл аят. Алла Тағала қалаған ісін істейді дейді. Міне біреудің ризығын Алла Тағала мол қып қойды ма? Демек ол оған сұрақ көбірек болады. Сұрақ көбірек болады. Әрине мұсылман тақуа болса, ол барынша сол сұрағын жеңілдету үшін көбірек қайырымдылық айналыса бастайды. Дүниеге батыр ғой ақырындап. Ал Аллаға сенбейтін кәпірлік қауым болса, Алла хидаят берсін ол кісілерге де. Олар мен әрмен қарай, ой, мен жақсы болып отыр, менде бәрі деп қуана береді. Бірақ Алла Тағала зейнет деп қойып, әрмен қарай кіргізе беремін дейді. Кірген сайын оларға ертең сұрағы қиын болады. Енді ақыретте жаңағы Алла Тағала есеп олардың қалаған пендесінің ризығын көбейтіп берем дегенге дейді, шей қайтады. Демек, ақыретке берем дегенде келетін болсақ, аят бойынша өйерде бірнеше мәселе бар екен дейді. Біріншісі, «Яразуқыл мүмін фил ахирати бейгайри хисаб, ризқан уасиған рағадан ла фенаан лаху ва ла инқитаа хайсу якул тағала». Демек, мүмін адамға ақыретке есе сабырет, ақыретте сен мәртебең жоғарық беремін. Сен сәл сабырет, оларға қатты еліктемей қой кәпірлерге. Олар мұна дүниесін беріп қойып атыр мен. Бірақ ақырет сенікі болады деген мағынасы еді Алла субхана тағала ақыретте сол момын адамның ойламаған ойына кіріп шыққан ризықты Алла оған дайындап қойды дейді. Қараңыздар, Расулллаһ жәннатта не деп айтты? Ойларыңа келмеген, көздерің көрмеген, құлақтарың естімеген ризық бар деді. Ғұламалар айтқан соны алма ағашы деп айтса, мына өмірдегі ағашты елестетпей ақ қойыңдар деген. Бұл өмірдегі алма емес деген жәннатта. Өзендер деген кезде мына өзен емес деген. Жәннаттың бақшалары мүлдем басқа деген. Өткен асылсам айтты, көздерің көрмеген деп тұр. Біздің алманы көріп қойдық қой. Мына өзенді көріп қойдық біз. Расулы деп айтты, көзің көрмеген, ойыңа келмеген деп атыр. Яғни ойыма келмеген қандай нығмет ол? Иншалла барған кезде көреміз Алла нәсіп етсе. Міне шейх соны айтып жатыр. Ақыретке қалды дегенге момын адамдар сендер қараңдар дейді. Өткен Алла Тағала ақыреттегі мәңгі болатын таусылмайтын, аяқталмайтын ризықты бергенін айтты. Одан кейін екіншісі, "Ал манафиул василату лакум фил жанна, ба'духа сауабу ба'духа, тафаддалу би фаяқ таала." Және сол жәннатта да тіпті Алла субхана ва тааля сауап иелерінің өзін деңгейлерін әртүрлі қойған дейді. Біреулер жоғары деңгейде болады дейді. Сауап көп жинаған адамдар, сауап аз жинаған адамдар төмен қабатта болады деген сияқты. Оған дәлел дейді Ниса сүресінің 183-ші аятын келтірді. Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Фа яфихим ужурахум ва язидухум мин фадлихи. Алла Тағала айтады, оларға біз сәттілікті береміз, және олардың сауаптарында молынан қып береміз, мин фадлихи. Артықшылықтарына қарай дейді. Каз кім бір субханалла артық айтты, екінші досына қарағанда болды, ол асып кетті. Кім бір рақат артық оқыды біреуден намазда, ол сауабы көтеріліп кетті. Кім бір ораза тағы артық ұстады біреуден, пәленшеге қарағанда, болды, озды ол. Сол үшін Алла Тағала Құран Кәрімде дүниені айтпаған ақырет сауабында жарысыңдар өзара деген аят сол ғой негізінде. Яғни жарыс мәселесінде адам сауапта жарысу керек. Сол жарыс көп амал істегеніне қарай Алла Тағала соны айтып жатыр, ешкім ақысы желінбейді. Артықшылығы міндетті түрде ескеріліп, жәннатта да олардың дәрежесі жоғары болады дейді. Одан кейінгі мәселе ла яхафу нафадуха фаяхтажу иля хисаб ма яхруж минху лианнал мути иннама юхасибу лиалама миқдар ма юти ва ма юбқа. Және сол есеп хисабын мол қып бергенде сол ақыреттегі оның есебі болмайды дейді. Мына дүниеде көбірек пайдалансаң көбірек есеп бересің. Ал жәннатта көбірек ризық нығмет берілсе, мысалға жәннатта оның есебі болмайды дейді. Ол тек қана мына өмірдегі істеген құлшылығыңа Алла Тағаланың берген сыйы ғой саған дейді. Оның несі болмайды дейді ақыретте? Есеп болмайды екен. Сен көбірек пайдаланып қойдың, енді есеп бер деп ақыретте жәннаттың пайдаланып болғаннан кейін онда есеп болмайды дейді. Жәннатта ол аяғын жоқ болған, аяқталмайтындығы Алла Тағала оны мәңгі қып болған.
Beğori hisap degen manası beğori istiqaq deydi. Yani şaman kelmeydin degen söz. Sen şaman kelmeydin. Rizik sağan kelet deydi. Şaman kelmeydin. Kazma ömürde şamanımız keletin rizikler var o bizde. Jumısqa barsan akşasın beredi. Azan keşkeşin barıp jaldan birin jumısın istep bersen akşasın beredi. Onun şaman keletin rizigin sen. Sonu istewin kereksin barıp. Balışağa bağı sağan vajip boladı. Amanatqa cevap beremiz. Al şamamız kelmeydin rizikler var eken, onun şamamız kelmeydir. Bol arğay toqtaymız biz endi. Arğay ne istesen de sen şaman kelmeydin meseleler var. Allah Taala sol rizigin sağan jetkize degen endi. Şaman kelmeydin rizigin deydi. Beğoyri hesap degeni esepsiz, yani şaman kelmeydindegi mağınası ay yazidu ala qadil kifayetin. Со жеткілікті болған мәселені ризығыңды Алла Тағала молайтып береді дейді. Иә? Негізі жеткілікті сенің өзің ризығың бар еді. Сол ризығыңды енді осы жолы Алла Субхана Тағала оны арттырып молынан қып береді дейді, берекелі қып. Алдын ондай емес еді. Осы жолы осындай болды дейді. Алла Субхана Тағала ризықтардың ішіндегі ең хайырлы ризық беруші Алла Тағала дейді. Не үшін десе, шейх айтатын жерде Birinci ayet ben deli dedi. Haç Suresinin 58. ayetinde ayet dedi Allah Ta'ala. فَاِنَّ اللّٰهَ لَهُوَ خَيْرَ رَازِقِينَ Rasında Allah Ta'ala hayırlı rizik verici sol dedi. Ne için dese? Birincisi, خَيْرَ رَازِقِينَ degeni لَنَّهُ مُخْتَسِمْ بِيَنْ يَرْزُقَ مَا لَا يَقَدِرَ عَلَيْكِ غَيْرَهُ Allah'dan başka hiç kim isteye almaydı rizik beni ol aynalısı batır dedi. Allah'dan başka hiç kim rizik veri olmaydı hiç kimge. Kaz canbırdı kim alıp geledi? Allah alıp geledi. Allah hakemesi kim akeli olası onu? Hiç kim akeli olmaydı? Бүткіл мемлекет қазір бюджетін қосып қойып бірдеңе ойлап тапса да жаңбырды жаудырмайды. Жарайды жаңбыр жауды. Бірдеңе өздері су шашып бірдеңе қысын жарайды. Алла Тағала қаламасын нетіспесе жерден ешкім шығармайды. Данды тастайсың, жерде шығып кете береді. Құс жеп кетеді, құрт жеп кетеді, тағы басқа бірдеңе шықпайды. Еккен егінің шықпайды. Егінді кім шығарады? Алла Субхана Тағала шығарады. Міне соны айтып отыр. Демек адамдар айналыса алмайтын ризықпен Алла айналысып жатыр дейді. Екіншісі Алла Тағаланың сол хайырлы ризық беруші дегені лиана субханаху асл фи ризк ва гайруху иннама юрзаку мин разақ алла. Және Алла Субханаху Тағала сол ризықты кімге беретінде ол өзі шешеді дейді. Алла кімге нені бөліп берді, Алла сол адам разы болу керек. Неге мен тағдырым осындай болды, неге пәлен сен сияқты адам үйді айтпау керек? Өйткені адамның ризығы мына өмірде көп болған сайын оның да сынақтары көп болады. Сол бір 150 мың теңге жалақы кіріс бар ма? Сол 150 мың теңгеге лайықты ғана сынақ берген оған. Екінші біреудің кірісі миллион теңге. Енді оған Алла Тағала 150 мың теңгелік кірісі бар адамның сынағын жібермейді дейді оған ғұламалар. Оған миллион теңгелік лайықты сынақ жібереді дейді. Екінші біреу бар миллиард табады айына. Оған енді миллиондық емес, миллиардтық сынақ жібереді дейді. А егер 150 мың теңге алып жатқан адамға миллиардтың сынағын жіберсе, мынаған қиын болады дейді. Алланың әділдігі емес бұл дейді. Алла әділ, өйтпейді ешқашан дейді. Қараңыздар. Міне сол ризықты да Алла Тағала өзі береді. Кімге не бергісі келді, ол Алланың әділдігі дейді. Байқайсыздар ма, шынымен сондай? Жаңа айтқандай, жағдайы бар кісілермен бір әңгімесін тыңдасаң, былай сыртқа әдемі көрінеді, әңгімесін тыңдап қарасаң, жаңағы бауырым айтқандай, 15 мың теңге бергім келіп кетті дейді. Жағдайын естіген кезде дейді, субханалла. Ал анау 25 мың теңге жалақысы бар адам, оның сынағы ондай емес қой. Ол ана 15 мың теңге беріп 10 мың теңгені ойлады дейді. Құдай қаласа, оның да аламын да, майымды аламын, бітті жетеді ғой маған деп, субханалла. Ол спокойно қайғырмай, анаған әңгімесін тыңдап отырмын дейді, жаңа жігіт айтады. Қараңыз. Одан кейінгі, ляна ғайраху, янқул ризқ мин ядихи иля ядил ғайрихи, ля иннаху яфъалу нафсу ризқ. Алла субхана ва тааладан басқа біреу болса дейді, ол қолма қол болып кететін еді. А бірақ ондай емес. Алла Тағала тіке беруші өзі дейді. Алла Тағала через бермейді дейді. Әрине через деген қалай ол? Мысалы біреу арқылдыр әкелдіріп беруі мүмкін саған. Алла жүрегіне салды соны, апарасың деді, ол апарады. Бірақ оны тіке бергізіп тұрған Алла Субхана Тағала дейді. Одан кейінгі. Иза разақа файнаху ярзуку линтифаахи бихи имма ли ажли саваб ау ли ажли ясахи бихи хамдан ау санаан. فَكَانَ الْوَاحِدْ مِنَّا اِذَا رَزَقَ فَقَدْ تَلَبَ الْعِوَادِ Алла Тағаладан басқа біреу егер жаңағыдай ризық болып бергенде дейді,
Ол оның қарынтасына міндетті түрде бірдеңе дәмететін еді дейді. Саған беріп отырмын ғой мен. Енді сен осылай істейсің маған. Деген сияқты. А Алла субханаһу ва тааля үйтпейді. Алла ризық беріп отыр дейді. Бірақ қарынтасына сенен сауапты деп үміттеніп тұрған жоқ. Сенен еш нәрсе Алла күтіп отқан жоқ сенен дейді. Алла беріп отыр саған. Яғни адамдар қанша да күнәсіз етті деп Алла тағала мұрнын тесігін жауып қойған жоқ қой, демаламайтын қып қойған жоқ. Оның Rizgin pisti sağan çok Allah subhanahu teala. Tavbesine gelip kalar, tüsünüp kalar. Vakit vereyim değil mi? Allah teala meyirimdiliğimin. Bugün adam adamda keyde kespe savu mümkün. Ağayın tuğusu olsa da. Sen dürüst yaşamadın deyip adamlar birbirimin Allah subhanahu teala getirip Allah saklasın. Allah subhanahu teala pendesine olay yaşamaydı dedi. Rizgin moğulundan berip osuna jalgasa beret dedi. Және одан кейінгісі хайр разық деген яна гайруку иннама ярзуку лау хасала фи қалбихи ирадата залкал фиал ва тилкал ирадата мин Аллах. Сол ризықты беру арқылы Алла субхана ва тааля біреу-біреуге бергіздіретті. Сөйтіп олардың араларында достық, бір-біріне нені көп жақындатады. Бірақ ол тіке Алла субханның қалауы сол еді. Оны Алла қалады. Біреуге бергіздіргенде Алла, оны алғызғанда Алла. Алла екеуін де жақсы көреді. Ана берген адам ойлап тұр, мен беріп атым дейді. Бірақ оны беріп атқан кім? Алла тағала. Және оны кім қалады? Алла қалады дейді. Сол ризық несі Алла субханаһу тағала болғандықтан дейді. Және ризық мәселесі. Бұл итаат етуімізбен ризығымыз баракатын көбейтеді екенбіз. Күнә істеуме ризығымызды баракатын тоқтатады екенбіз. Не дейді? Яғни тақвалықпен құлшылықты істеген сайын Алла субханаһу ва тааля кеп тұрған ризығың молынан баракат келе береді. Адам күнә істеу арқылы не болады дейді? Қазақ сөйтіп айтқанда бір күндік ырыс 40 күндік ырысты кетіреді дейді. Осында шариғат алған. Яғни отбасыда бір күн ұрыс болса, бүгін әйелімен ұрысып атсын. Нені кетіреді деген ол? 40 күндік ырысты кетіреді дейді. Сонымен шариғатына алынған екен. Яғни құлшылық жасаумен сол кеватқан ризығымыздың баракаты көбейе береді екен. Күнә іспен, ұрыс жанжалмен, басқа нәрсемен кеватқан баракат тоқтайды екен дейді. Бұған дәлел Араф сүресінің 96-шы аятында Алла тағала аузы бұлашынан рәжім: "Уалау анна ахлил қура аману ваттақау, ла фатахна алейкум баракатин мин ас-самаи валь-ард". Егер осы жер бетіндегі мына ауылдың адамдары жалпы халық иманға келсе, сөйтіп тақвалық жолын ұстанса, қараңыздар. Міне, демек иманға келді. Кейін тақвалықты ұстан, тақвалық деп қашан айтылады адам? Құлшылықпен айналысып жүрген адам тақвадан болады. Тақва деген арам адалдан ажырайды, сөйтіп құлшылықпен тақвалыққа жетеді ол. Яғни намаз оқымасын, жүрегім таза деген адамдар тақва емес олар. Бұл намазхан адамдарға қойылған сұрақ сөз негізінде. Сол тақвалыққа қол жеткізсе дейді, Алла субханаһу тааля айтады, оларға аспан мен жердің баракатын ашып қоямыз дейді. Фатахна алейкум баракатин мин ас-самаи валь-ард. Аспаннан жерден келіп тұратын баракаттың есігін ашып бастаймыз дейді субханалла. Кеватыр. Жаңа айттым, сол 150 мың теңге бірақ. Тағдырында сол 150 мың теңге сол жалақы болса, мысалға, енді оған баракаттың 150 мың теңге емес енді. Енді ол 150 миллиондық ақша болды оған енді. Дейсіз ба? Даже одан да көп. Біздің есебімізді есепте алмаймыз оны. Алланың баракатының есігін ашып бастайын дейді. Алланың сөзі мынаның бәрі. Аспаннан келетін, жерден келетін бүткіл баракаттың есігін ашып бастайын дейді. Уалакинна каззабу фа ахазнахум бима кану яксибун. Бірақ олар өтірікке шығарып, қылмысқа барып, тақуалықтан ажырап алыстаған кезде, онда біз алып қоямыз дейді. Фа ахазнахум бима кану яксибун. Сол істеп жатқан кәсіптеріне байланысты алып қоямыз дейді. Міне шейх соны айтып жатыр. Демек біздің құлшылық арқылы жұмысымызда жүре бастайды екен. Күнәсі арқылы да жұмысым тоқтай бастайды екен. Яғни жұмыс неге тоқтап қалды десе, демек сол ішінде біреу күнәс деген да. Жаңа серіктес болып жатқан кезде. Кейде серіктестерінде сонда минустары бар. Мысалы құрбандық шалатын кезде айтады ғой.
Ülken karamal deyince adam kaçın bir kıp soy aladı? 7 adam. Al ne deyince? Koy deyince? Bir adam mı? Evet. Kede sol bir jağınan o şerde jaksız deyip atkanı bir jağınan koydu soyğan jaksız. Nege deyse? Ötken niyetin jaksız o deydi. Al anan 7 adam içinde bir evi et jegis kep niyet sonday olsa nambar buzlat degen de. Astagfirullah. Kıyın da. Kaya jemin doğru oturup al gerek de. E niyetin turla bol bağırım. Astagfirullah. Sen yet ayta verme. Biz savaptı ümit edeyik. Kelistik koyu. Sen ce? Sen ne niyet koyasın? Kurbandık mı? Toşuna. Sen ce? Jeteu oşun oturup. Jaksap duğasını aytıp, niyetten turla bol. Allah'a akbar bağır. Bol, kabul olsun endi. Bol, yendi soyayık. Dip, jeteu birge bol gerek de. Jeteudun içinde biri, ya men etti oylaganım, jaksı bol, üyde et tausılıp atkan edi, davay men de kosılayım dep. Et, niyet, et bolıp ketse, onda kurbandık emes degen de olam var. Kıyın mesele de. Sosun kede serktestiklerinde kede müşaraka degen mesele var. Serk adamlar barınca takvalık pen osılay birigip birigip osılay jumis istemese kıyın içinde biri niyeti buzulsa barakat ketip kalat. Baykaysızlar mı? Süyitte minusqa kire bastaydı bular. Kampanyalar. Мынақ адамдар түсінбейді. Неге ондай болып отыр? Сізде ішінде біреу қылмыс жасап берді. Түнімен қаңғырады, қылмысқа барады, ақша жетеді ана жерде. Сөйтіп аспаннан жерден кеп тұрған баракат жауап тастады да ол ше қылмыспен. Сөйтсе бұлардың компаниясы неге банкротқа кетіп жатыр. Та басқа-басқа. Айыға соң бәрі тақва жігіттер болып, тақвалықпен соны арттыра берсе, жаңа аяттың басы не деп айтты? Алла Тағала аспаннан жерден келетін баракаттың есігін не істеп қоям деген? Ашып қоям деген. Субханалла. Солың серіктеспен жұмыс істейтін адамдарға ескертіңіздер. Тақвалық бұл жерде бірінші орында. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Садақ Аллаһым. Таха сүресінің 134-ші аятында Алла Тағала айтады. Кім Алла субхана ва тааланы еске алудан бас тартатын болса, бет бұратын болса, намаз оқыс келмейді, ораза ұстағыс келмейді, е? Яғни Алла Тағаланың шариғатынан бет бұратын жол ұстанса дейді. Оларға өте өкінішті қиыншылық болады. Және қиямет күні ондай адамдарды соқыр күйінде тірілдім дейді Алла Тағала. Соқыр күйінде жинаймын дейді. Көздер көрмейтін қоямын дейді. Біздің қазір көзімізді көрсетіп қойған кім? Қаласы қазір көзің соқырып қояды Алла Тағала. Ешнәрсе істей алмайсың. Қазір көз жанарын алып қояды болды. Көрмей қалады әлемді. Қараңыздар. Сол үшін Алла Тағаланың шариғатына бет бұрдың Алла сақтасын да. Мына дүниеде де маишадан банка деп айтқаны, мына дүниеде де ол таршылық көреді дейді, қиыншылық көреді екен. Ісі болмайды. Бірдеңе айналысады болмайды. Анаған барып орнады болмайды. Мынаны көреді болмайды. Қиыншылықта қиыншылық кіріп бара жатыр. Бұған неге кіріп жатсың деп жай оны бетіп сөйлессеңіз, жаңағы расасам айтады ғой, ішкенің харам болса, жегенің харам болса, кигенің харам болса, жүрген ортаң харам болса, қалай сен дұғаң қабыл болады дейді расасам айтады. Яғни дұға тілек сені қабыл болу үшін сенде мына айтылған бәрі халал болу керек. Тамақ халал жеу керек, халал ішу керек, халал ортада жүру керек. Бәрі халал болса, өзі иншалла қайтадан сен ашыласың. Мына аятта соны айтып жатыр. Кім Алла Тағаланың жолынан бұрылып бет бұрса, мына жаққа қарай, онда ол мына өмірде оған қиыншылық беріп қоямын дейді. Маишадан донка деген таршылық, қиыншылық көреді бұл адам, Алла сақтасын. Өте қиыншылық көреді. Ал қияметте ше? Қияметте соқыр болады дейді. Алла сақтасын. Енді дүниеге байланысты сол дүние дегенді шейх біріншіге бөліпті. Дүние қиыншылығы, қабір қиыншылығы, ахирет қиыншылығы, дін қиыншылығы төртке бөліп тастапты. Дүниеде қандай қиыншылық болады десе, лианал муслим ятаваккалу алаллахи яишу фид дунья айшан тайбан. Мұсылман адам Алла Тағалаға тәуекел қылады. Сөйтіп дүниесін бәрін Алла Тағаланың шариғатымен сәйкес жүргізгенде Алла Тағала дүниесін ол ойлағанда жақсы қылып қояды дейді. Жеңіл қылып қояды. Яғни адамдар қиын істеп жатқан нәрсені Алла Тағала саған жеңілдік қылып қойса, сен жай істеп жүре бересің. Алла жеңілдік берсін бәрімізге мына дүниемізді. Сөйтіп ақыретімізді берсін да. Мәңгі дүниеміз ғой. Ал кәпір адамға Алла Тағала қарсы қауымдарға дейді, якуну харисан аля дуня, оларға дүние қоңыздықты беріп қояды екен Алла Тағала. Дүниені жақсы көретін қылып қояды дейді. Талибан ли зиятат даимин. Әрдем артығымен бола бергенде ол қалайтын қылып қояды екен. Бола берсе екен. Болады. Тағы да осында екеу болса екен. Екеуге барады. Осында тағы төртеу болса екен. Осында кете береді дейді. Осындай қылып қояды екен Алла Тағала. Фаяишуту данка ва халуху музлима. Бірақ олардың
Мына өмір тіршіліктерін өте қиыншылық азапқа салып қояды дейді Алла. Және қараңғылық өмірінде жүреді дейді. Қараңғылық өмірінде. Енді Алла оларға олардың өмірін бізге бермей қойсын бауырлар. Әлемде миллиардерді солардан есіп жатыр қой қазір. Әлемде дүниені солай игеріп жатыр. Мысалға да мұсылман емес қауымдардың қолында тұр қазір. Құралды, басқасы да. А бірақ шейх айтып жатыр, олардың жан дүниелері қараңғылықта дейді, олар қорқынышта дейді олар. Олар қорқады дейді көп нәрседен. Қараңыз, оны кім берді Алла? Оған Алла беріп қойды дейді. Сол күнәсі мен сол нәрсені беріп қойды дейді. Жүректерінде қорқыныш болады, мына дүниенің өзінде дейді. Ал қабірге келетін болсақ, қабірінде де Абдулла ибн Масудтан жеткен риwayatта расулсам айтады: "Инна азабал қабр лил кафир". Негізінде шынайы қабірдегі азап ол кәпірлерге болады деді расулсам. "Валлази нафси биядихи Аллаһтың атымен ант етемін" деді расулсам. "Иннаху ла йусаллиту алейхи фи қабрихи 99 нейман". Оларды 99 немен орап азапқа кіреді олар дейді. Басқаларға қарағанда 99 есе азапты көре бастайды екен кәпірлер қабірдің өзінде. Қараңыздар. Не үшін десе, жаңағы неден шықты бұл әңгіме? Алланы дінінен бет бұрып, қандарға Алла Тағала не деп айтты? Дүниелерін қиыншылыққа салып қоямын деді ғой. Ал барзақ әлемінде шейх осы дүниеге кіргізіп тұр. Өткен барзақ әлем қиямет емес ол. Мына қабір мына дүниеге кіргізіп тұр, осы дүниеге кіргізіп тұр. Ал ахиретіне келетін болса, ахиретінде жаңағы Алладан бет бұрған қауымдарға таамухум фи жаһаннам дарийг ва заққум. Алла сақтасын. Оларға жаһаннамның ішкізетін сондай өте жағымсыз сулары, адамдардың денелерінен ағып шыққан қан, ірің сияқты нәрселерді, нәжастарды оларға ішкізеді дейді. Фалаямутуна фиха ва ла яхйун. Бұл жерде өлемде бұлар өле алмайды, тірілем деп те тіріле алмайды. Оларға кімдер бұлар? Мына дүниені игеріп алған, бірақ Алладан бет бұрған адамдар. Бұлардың соңы осындай аяқталады дейді, Алла сақтасын. Ал дінге байланысты не оларға қасірет болады десе, дініне байланысты. Ибн Аббас радиаллаһу анху айтады: "Аль-маишата данка хи айюдайқа алейхи абуабул хайр фала яхтади ли шайин минха". Абдулла ибн Аббас радиаллаһу анху айтады: "Мына өмірдегі қиыншылық дегендері оларға Алла субхана ва тааля хайырдың есігін жауып тастайды" дейді. Хайыр емес ол. Дүние келіп жатыр, өзің ойлағандай да асырып істеп жатыр, бірақ ол хайыр емес оған. Дүние бауырлар жаңа айтты, дүние бізге ақыретімізге бір рычаг қой негізі. Сауап алып келетін ғана бір сол арқылы ғана бір баспалдақ ол. Тепшектің баспалдақтары болады ғой. Сол баспалдақтан шығып-шығып сен шығып кетесің жоғарыға. Дүниені солай көреміз де біз мұсылмандар. Яғни мен қазір келесі неге шығу үшін маған баспалдақ керек болды. Мен сол үшін керек, мен сол үшін ғана мен соны істеймін де, соны басып үстінен дүниені. Мен шығып кеткім керек мен қарай деп қабылдайтын мұсылман адам. Абдулла ибн Аббас айтады, Алла субхана ва тааланың жаңа бет бұрған адамдар осы дүниедегі, дінге байланысты қиыншылықтар олардың, оларға хайыр есігі жабылады да, оларға хидаят жолы келмейді дейді. Бізді Алла тағала тура жолға салсын бауырлар. Сөйтіп тура жолға адастырмасын да. Яхди ма яша ва йудиллу ма яша дейді ғой аятта. Алла қалаған пендесін тура жолға салады, қалаған пендесін адастырады дейді. Алла кімді тура жолға салса ешкім адастырмайды деген. Кімді Алла адастырса ешкім тұрлай алмайды деген. Сондай қып қояды Алла тағала. Енді тез айта салайын, уақытымызда таяп қапты. Ризықтың төрт түрі бар екен. Неше түрі бар екен? Біріншісі ризық мақсум, екіншісі ризық мадмун, үшіншісі ризық мамлюк, төртіншісі ризық мау'ут дейді. Енді ризық мақсум деген не? Хуар ризықул лази қассама Аллаху тааля ва катабаху фил лаухил махфуз мима якулу ва яшраб ва ялбас би миқдари мақдур уақтыл муаққат ла язиду ва ла янқус. Ризық мақсум деген бөлінген ризық. Жазылып қойған лахул махфузда жазылып тұр. Пәленшенің ризығы осы. Болды. Одан артығы да болмайды, одан кемі де болмайды дейді. Ла язид ва ла янқус дейді. Артпайды да және кемімейді. Лахул махфуз деген нәрсе бар білесіздер? Лахул махфузда тағдырымыз жазылған бәріміздің. Сол лахул махфуздан алып
Өмірге келетін кезде екі періште 40 күннен кейін оны белгілейді ғой. Ол ахыр мавзын жалладылар. Жазылып тұрсы, ол баста жазылып тұрған бәрі. Субханалла. Сол лаухул махфуздағы жазылып қойған ризықты аризықул махсун деп айтылады екен. Бөлініп қойған болды. Демек, әр қайсысын ризығымыз бөлінді ме, оны ешкім ризығын жей алмаймыз. Яғни біреудің біреу ризығын жей алмайды. Кеде анау сұрайды, конкуренциялардан осы қалай құтылсақ болады? Е, конкуренциядан құтылма деген сен деймін, субханалла. Сен конкуренттерден неге қорқасың деймін? Бәсеке ме конкурент деген? Бәсекеден неге қорқасың сен деймін? Мына батыс еуропалықтардың дамып кеткендері бәсекені дамытқан ғой олар. Яғни бәсекеге керісінше олар не беріп тұрады екен бір-біріне? Өткен олардың есебі бойынша бәсеке дамыса мен де дамимын дейді. Бізде керісінше болып тұрды. Бәсеке шықса басын шауып тастау керек дейді. Аяғын шалып қалу керек. Өткен мынаны мен ойлап таптым дейді де мынаны дейді субханалла. Сөйтіп ол дейді, мынаның түрін өзгертіп тұр, менің копиямды алып алып дейді, ол да ұрып атыр дейді. Мен ондай болмайды деймін субханалла. Сен уайымдама деймін. Өткені сіз мынаны еңбек еттіңіз ғой. Қанша тер төктіңіз, Алла бәрін көріп тұр. Бәрібір де ол еңбек етпей мынаны копия салып ешқашан сен сияқты бақытты өмір жүре алмайды ол адам. Ешқашан болмайды. Тек өзің ойлап атсың сен. Ол еңбек етпей, ешқандай қиналмай, менің дәл осы нұсқамның копиясын алып алды да, сәл өзгертіп, ұрып атыр дейді де саудан. Ондай болмайды ешқашан. Ешқашан ол сен сияқты бақытты болмайды олар. Алла тағала оларды да бір ямаға түсіреді. Еңбек етіп оларды сол нәрсені дамытады. Сол кезде олар еңбегі сіңеді сол нәрсеге. Одан кейін барып олар рухты рахатын көре бастайды. Бұл Алланың әділдігі. Ал ондай бәсекеде адам қорықпау керек те. Өткен неге шариғат біз жаңа иман келтірдік қой. Болды Аллаға тәуекел субханалла. Сені адамдар үйреніп дамымаса оған саған да сауап жазылады. Жарайды дами берсін. А бірақ бұл жердегі шайтанның қорқып тұрғаны бәсеке дамыса сен нең тоқтайды деп отыр ғой. Саудан тосақ болады, ризығың тотақ қалады, бизнесің тотақ қалады деп қорқытады. Жоқ, ал шариғат тілімен айтса, оның бәрі ондай емес. Өйткені лахул махфузда жазылып қойған сен тағдырыңдағы ризықты ешкім ала алмайды. Оны тек қана сен ғана жейсің. 2005-те оқуға кеттім, құлағым қалқайып, бірақ андай сумкамен. 2012-де отбасымен оралдық, ал келей болсаң көшіп бер ғой. Қараңыз, 7 жылда Мысырда мен жұмыс істемеймін. Мен студентпін. Сияқты оқытқан балдарға айтып, мынау саған керек деп тастап, бөліп, бала шағамызбен сумка көтеріп әлең келді келге. Сіз ба? Не деген дүние жиналып алған ғой жерге субханалла. Еш жерде жұмыс істемеймін. Студентпін. Демек сол лаухул махфуздағы мен ризығы мен Мысырда жүрсем, мен келіп атқан келді ғой ол. Африкада жүрсің ба, Европада жүрсің ба, Азияда жүрсің ба, саған келеді ризығың. Сен уайымдама. Сіз ба? Ақылға салсаң мен ояқта сумка кемеуім керек еді. Ондай сумка болсын мен жұмысқа кіруім керек еді. Жұмысқа кірген кейін оқудың бәрі қалатын еді ана жерде. Е, ояқта не бір жұмыстарды көрдік? Өзіміз айтады, біз оқуға келдік па, жұмыс істеп келдік па? Жұмыс істесек елде де толып жатыр ғой жұмыс. Қой құрсын деп жігіттер бір бірімізге сондай уағыз айтып, Аллаға шүкір шамамыз келгенше білім алдық. Бірінші ризық не екен ол, демек? Лахул махузда жазылып тұрған, белгіленіп қойған сенің шөтіңдегі ақшаң болды оны. Тек қана сен ғана рахатын көресің. А сен оны жемейінше сен өтпейсің өмірден. Ол гарантия ол. Адам өмірден өтсе, ғұламалар айтқан, оның шөтінде ақшасы қалып кетпейді деген. Яғни ризығы яғни. Ойбай, мына адамның тағы бір 20 жылдық ризығы қалып кетті ғой мына жақта. Мына қалай ерте өтіп кетті деп айтылмайды деген. Бәрі 0-0 болады деген. Жұтатын ауаға шейін есептеніп қойды ғой атты. Қараңызшы, ауа жұтып жатыр, кіріп жатыр, шығып жатыр. Осыған дейін жазылып қойған лимит бар бұнда. Яғни бұнда бітетін лимиті бар ауаны жұтудың өзін. Қанша су ішеміз, қанша ет жейміз, нан жейміз, бәрі жазылып тұр. Соның бәрі қазақ сөйтіп айтқан тұз дәмі бітіпті дейді ғой марқұмның. Ол жаңағыдай авариядан қайтыс болыпты, тағы ковидтен кетті деген бәрі себеп қой енді оның бәрі. Біз пенделік болып соны айта бастаймыз ғой, ондай болмағанда болмайтын еді деп ойлаймыз. Жоқ, ол ковид болмаса да қайтыс болатын еді адамдар. Өткен несі бітті оның? Тұз дәмі бітті. Тұздан бітмей кету керек енді ол адамға. А сен ризығыңды оған бермейді Алла тағала. Оны саған ғана жазып қойған болды. Тек қана сен көресің. Енді бұдан демек неден қорықпау керек екен ғой адам онда? Кімнен? Жаңа бәсекеден да. Бәлкім бәсекеге не беру керек екен оған? Оған наоборот тілеуін тілеп отыр. Е, давай сен дами бер. Молодец, дұрыс деп жатсың. Көмек көргісі айт, мен саған көмектесемін. Деп Еуропа сөйтіп дамып кеткен екен. Бір-біріне анау конкуренттерді дамыту арқылы өздері дамып кеткен де олар. Сол үшін бауырлар, жаңағы хасат қылу ол харам.
Екінші түрі аризық мадмун, мадмун. Екінші түрі хуал гада ва ма бихи қауамил бәния. Бірінші түрі жаңа бөлінген ризық болса, екінші ризықтың түрі солған сен қоймаңдағы сақталып тұрған ризық дейді. Біріншісі бөлінген, лахул махсуса жазылып тұр ол. Екінші түрі не екен ол? Сақталып тұрған ризықтың екінші түрі бұл дейді. Үшінші түрі Şunştan burun var. Kim aytadı? Malik ibn Dinar radıhallahu anhu aytadı. Qajlıqqa çıqqan edim dedi qajlıqqa. Maşallah. Sitap yolda kele jatıp ra'aytu ghuraban fi famihi raghifun aish. Bir qarğanı gördüm dedi. Tumsığında bir jentik dalıp alğan. Yolda kele bayqadım dedi. Сөйтіп, қолту, енне ләху ләшәін. Сөйтіп, ойладым дейді, емін қарға тұмсығымен айдалады. Бірденген шығу алып кетіп баратыр, қайда бар мүмкін бұл? Қараса, мен жүріп баратқан жолымен ұшып баратыр дейді. Е, артына лесі мен дейді. Фатабиғаты ол, хатта нәзілі әнді ағар. Тіпті қарға барды да бір үңгірге, үңгірге кіріп кетті дейді. Үңгір бар ғой? Сөйтіп, арқасынан барсам дейді. Барсам бір байланған бір кісіні көрдім дейді. Ражулан Машдудан дейді. Бір адам бар ішінде, жаңа орын ішінде, қол аяғын байлап тастаған дейді. Қозғала алмайды, орнынан тұра алмайды, басқа қыла алмайды. Кейін барып сұрадым, е, сен кімсің, не істеп жатсың бұл жерде? Айдалада үңгірдің ішінде десем, сөйтсе бұны жаңа қарақшылар тонаған, саудагер едім дейді. Керуенмен келе жатқан кез тонаған ғой. Сөйтіп өлтіріп кетпей аяқ қолын байлап сол неге лақтырып кеткен ғой жаңа үңгірдің ішіне. Енді мына қарға деген субханалла күніге мен ризығым әкеліп аузыма салып кетеді деген ғой жаңағы қарғаны. Жаңа қарға бар ғой. Қарқылдап жүріп жаңағы дәнді алады екен де бір жерден тауып жаңағы үңгірге кіріп кеткен. Ана кісі соның арқасына ілесін дейді ғой. Көрейінші қарға не істейді деп. Сөйтсе кімге береді екен оның барып барып? Міне жаңағы соның ризығын иесі сол болған ғой негізі. Сол кезде барып жаңағы ойлап айтып дейді де субханалла алланың құдіреті. Өткені оның ризығы күнделік келу керек болған, оған Алла Тағала келтіріп тұр солай дейді. Оның ризығы бітпейді. Бітпейінше оны ешкім өлтіре алмайды. Ешкім өлтіре алмайды, ешкім қиянат жасай алмайды. Өткені әлі көретін жарығы бар ғой армен қарай. Е? Міне Алла Субханала Тағала әрбір нәрсені осындай жасап қойған екен дейді де, Малик ибн Динар адахана қайтады. Оның ризығы тоқтамай келіп тұрып тұр дейді сол жерге шейін. Өліп қалмапты дейді. Аяқ қолын байлап тастаған, үңгірдің ішінде жатыр, қозғала алмайды, тұра алмайды, жүре алмайды. Бұл денесінде жаны бар, ауызы қимылдайды. Қарға күніге әкеп аузына пока мен келгенше сөйтіп Алла Тағала оны шыдатқан дейді де оны тірі қалып кетуіне дейді ана жерде. Үшінші түрі аризықл мамлюк. Үшінші түрі бұл дүние жинаған ризығың дейсің. Ол жаңағы ақшаң, машинең, үйің, алтын күмісің, қымбат иә құнды бар ғой құнды қағаздарыңда басқа басқа осыны аризықл мамлюк деп айтады екен. Бұл жайында Алла Тағала Құран кәрімде айтады: анфиқу мимма разақнакум. Біз сендерге берген сендерге берілген ризықтан да сендер нафақа қылып тұрыңдар, адамдарға бөлісіңдер, беріп тұрыңдар деген аяты дейді. Демек сол машинені кім берді саған? Алла берді. Үйді кім берді саған? Алла берді. Дүниені кім берді саған? Алла беріп жатыр ғой бәрін. Міне демек Алланың бергенін өзіне қайтадан беру керек. Алла жолында әрине. Алла жолында берген сайын, қазақта сондай сөз бар екен, бер де жалбарын дейді. Яғни бірінші бер, кейін сұра дейді. Біз бермей сұрай бергіміз келеді ғой. Е Алла тағы да бере берші, тағы нең бар, тағы бере берші, бере берші. Жоқ, аятқа амалсы дейді. Бірінші келіп жатқан нәрсені беріп тастады, тағы да сұра. Алла тағы еселеп береді саған. Тағы да таратып тастады, тағы да сұра. Ей осылай сен жаңа бергенің ақыретке өзіңе бәрі қалып кететін сауабың болады. Төртінші түрі аризықл мауууд. Төртінші түрі бұл Алла субханала тағаланың тақуаларға уәде еткен ризығы дейді. Ризықтың төртінші түрі екен бұл. Уама инда ваъадаллаху бихи ибадакул муттақин бишартил тақва халалан мин ғайри кат ва ла таиб ва ма йаттақиллаху яжал лаху махража. Кім тақуалық жолын ұстанса Алла тағала олардың шығатын жолын тауып береді. Уярзуқу мин хайсу ла яхтасиб. Сол тақуалық қылған үшін ойламаған жерден Алла ризықтандырады олар дейді. Яғни демек біздің
Allah'ın vadesi eken bu. Kim takval kıladı, bol sen oylamağın, senin esebinde jok rizik edi ol. Sağın sat et keldi. Sende ol planda jok adı, onda sende proyekte jok adı, onda sen subhanala. Ya rizik. Bol Allah'ın vade etken rizik eken. Kanday ol? Törtüncü türü kanday boldı? Allah'ın vade etken rizik. Takvalarga. Yani takval kim istansa, bol Allah vade etti. Şahatın yolu tavıp berim, takval kıl sen. Şahatın yolu berim. Кейін сен ойламаған жерден сары ризық жеткізем деді. Әлі сен есебіңде жоқ, ойлаған жоқсың ғой сен. Сонда ризық саған келеді дейді. Мен бүгінгі дәрісіміз осылай болды. Субханака астағфирука ва атубу илейк.